Малым жанымның, жаным арымның садағасы дейтін еліміз, егемендігін алғалы көзін жойудың жолын табалмай, тамырын шабалмай келе жатқан бір індет бар. Ол жемқорлық. Төмендегіден төбедегіге дейін жең ұшымен жалғасқан жемірлердің ісі соңғы уақытта желінің бетінен түспейтін болды. Армысыздар, Жетісуда желі кезет. Қазақтың алталасы бес бересім жоқ дейтіні бар еді. Қазір өткеннен аласы, келгеннен бересі күтіп, ақшаның жолында ар мен ұят адыра қалатын күнге жеттік. Арсыз алағандық қанында жоқ қазаққа бүгін бұл қалыпты жағдайға айналғандай. Бармақ басты көз қысытының арқасында талай мықты лауазымның құлағынан ұстағандардан бастап, балабақшаның басшысына дейін тұтқындалып, телеарна желі арқылы жалпақ елге масқара болып жатыр. Соның бірі жақында ғана желінің қызу талқысына түскен Павлодар облысының әкімі Болат Бақауов мырза. Вы знаете, что я коренной павлодарец, у меня есть дом свой, есть квартира, и я в жилье не нуждаюсь. Я сам никуда не уезжал с Павлодарской области, со всей своей семьей живу там. Для меня комфорт Павлодарской области – это главная задача. Бекен Алдаберген, қазақтың басында бір сұрапыл дауыл тұрғандай. Біздің қоғамда мынау таза, мынау адал дегендей пенделер қалмаған сыңайлы. Жаппай жеуді алдына мақсат қып қойған қоғам көз алдыңда сағымдай елес беріп тұрады. Қорқыныш жоқ, құнығып алған ашкөздік халық басшыға сенуден қалып барады. Жалпы жүйе өзгермей, жақсылықтың ауылы алыстап барады. Қазір біреуді қорғадың не, мақтадың не, бірін-бірі түсінетін адам жоқтың қасы. Бәрі қу дүниенің құлына айналып кеткен. Керекуді гүлдендіру, туған жерімді түрлендіру менің басты мақсатым деген әкімді 2020 жылдың 16 қаңтарында Ұлттық қауіпсіздік комитеті өкілдері қызметін асыра пайдаланғаны үшін қылмыстық іс қозғап, уақытша қамауға алғанын хабарлаған еді. Ресми ақпарға сүйенсек, облыс әкімі Болат Бақауов өкілеттігін пайдаланып, өзінің туысы төлеуі тиіс салықтың сомасын 200 миллионнан 5-3 миллионға дейін қысқартпақ болған. Бір байқағанымыз, Павлодар облысының әкімдері құзырлы органдардың құрығына жиі түседі. Бақауов соның үшіншісі. Естеріңізде болса, осыдан 6 жыл бұрын дәл осы облысты басқарған әкім Ерлан Арынға да алаяқтық, пара алу және қылмыстық жолмен алынған қаражатты заңдастыру баптары бойынша қылмыстық іс қозғалып, ешқайсысы дәлелденбей, әкім сот залынан шартты жазамен босатылған еді. В соответствии со статьей 63 Уголовного кодекса Республики Казахстан условно и установлен испытательный срок в 3 года. Талай жылы облыстық мәслихаттың депутаты болып, 16 жылын әкімдікке арнаған Болат Мырзаны желідегілер жаппай қаралап, сынап, мінеп жатыр десек, жалған айтқан боламыз. Еңбек жолын қарапайым автогараждың қатардағы жұмысшысы болып бастап, облыс әкімі лауазымына дейін жеткен Бақауовты саясат сахнасында бір ойынның құрбаны болып кетті деушілер де бар. Ақ қарасын Алла білер, айыпты болса, абақтыға кірер. Ары таза болса, Арын Мырзаның жолымен жүрер. Айтпақшы, 24 келілік кір тасын көтеріп, елдің есінде қалған әкім жаңа жылдың қарсаңында қайырымдылық балын ұйымдастырам деп басы дауға қалып, желіде хитке айналып еді. 23 миллиона. 23. Раз. 23 миллиона. Раз. Вы можете оба выйти на сцену вообще-то. Остальные не участвуют просто. 27 миллионов, дамы и господа. 27 миллионов. Раз. Раз. 27 миллионов. 28 миллионов. 28. Мама, не горюй. 28 миллионов. Итак, 28 миллионов. Жансая Тәуекелқызы, әкімнің портреті 31 миллионға, ал адам өмірі 4 миллионға бағаланатын елде тұрамын. Әділет Серік, өмір сүрген соң 31 миллионға портретіңді сатып алатындай өмір сүру керек қой. Ақан Сақан, Бақауов жангештілер каруселіне мінгенде, ол білу керек еді, оны да қалғандары сияқты сюрприз күтіп тұрғанын.
Жазбадағы Қабатовтың айтқан 28 миллион деген сөзін қағыс естіген жоқсыздар. Қызығы соңында болған. Қымбаттық янтар тастармен көмкерілген Бақауф бейнеленген сурет 31 миллион теңгеге сатылды. Есептеп қарасақ, аукцион арқылы жердегі емес, айдағы бағаға өткен портреттің құнына солтүстіктен 3 бөлмелі 3 пәтер алуға болады екен. 2014 жылы әйгілі испан суретшісі Пабло Пикассоның бір туындысы 31 миллион долларға сатылыпты деп таң қалғанымыз бекер болды. Тірі Пикассолар арамызда жүр. Туда приезжают люди не только те, кто живут в нашей области, соседних областей. Мы приглашаем наши диаспоры все, начиная от российские, начиная Алтайский край, Омская, Новосибирская область. В Омской области только 110 тысяч. Рас болса, аукционмен жиналған қаржының бәрі сол өңірдегі зағиттар қауымдастығына берілген екен. Ал қайырымдылық шарасында солтүстіктегі ең қымбат ерекше лотты сатып алған кәсіпкер азамат Гнел Акапян есімді Павлодар қалалық мәслихатының депутаты болып шықты. Шектен тыс жомарттық пен көзсіз мәрттіктің астарында ауыз жаласу мен сыбайласудың жаңа үлгісі жатқан жоқ па деген желідегі жазарман бұл қайырымдылықты құп көрмеді. Себебі соңғы кездері тұтылған төбедегілердің бәрі ізін жасырған түлкінің құйрығындай құйтырқылық пен параны қағазға оралған хаттай емес, смартфон сынды заттай алуға көшкен. Күні кеше ғана Елордада құрылған Байқоңыр ауданының әкімі Асқар Есілов мырза 550 мың теңге тұратын соңғы үлгідегі айфонды ауызбастырық ретінде алды деген ақпар соның дәлелі. Нұрсұлтан қаласының Байқоңыр аудандық әкіміне қатысты қылмыстық іс тергелуде. Әкім iPhone ең соңғы моделі iPhone-ды пара алды деген күдік ілінуде. Ол осы параны, яғни жауапкершілігі шектеулі серіктестікке тиісті көмек көрсеткені үшін алған. Арафат Абдығапар, құлаған соң түйеден құламай ма? Қайдағы бір телефон үшін өмірін ойран қылды ғой. Бақытжан Жұмаділдаев, кезекті ойын емес пекен, жазатайым қателік деп ақтап шығаратын болар. Ол жаққа барса кітап жазып танымал болып кетер деп. Мұхтар Тайжан, бір сауал. Бізге кім маңызды? Дос, туыс, жекжат, құда, нағашы жұрт, қайын жұрт, кластас немесе ақиқат? Бұндай сұраққа Швейцарияда, Германияда, ақшта, Норвегияда әлбетте ақиқат маңызды деп үзілді-кесілді жауаптарын естисіздер. Ал бізде ше? Біз үшін ақиқат ең жоғары болмаса, онда сыбайлас жемқорлықты қалай жеңеміз? Олай болса қалай өркениетті ел боламыз? Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы келтірген статистикалық мәліметтерге сүйенсек, өткен жылы 1717 жемқорлық фактісі тіркеліп, 1000-нан астам лауазымды тұлға құрыққа түскен. Қорқып отырса да, қарпып қалуды әдетке айналдырған тәбеті күшті құрметтілердің мемлекетке келтірген шығыны 24,6 миллиард теңгеге жетті. Дертісігі денеге жайылғаны соншалық, әділеттің сақшысы деп, таразысына тағдырымызды сеніп тапсыратын өкілдердің өзі істі болып жатыр. Апта басында Түркістан облыстық сотының судьясы Әшірбек Рахымбаев ұсталды. Осындайда қазекемнің «Қарағұрт жеп қой семіреді, қансоқта жеп ит семіреді, пара жеп би семіреді» дейтіні еріксіз ойға оралады. Жылғы 31 қаңтарда Ұлттық қауіпсіздік комитеті Қазақстан Республикасы жоғарғы сотының ішкі қауіпсіздік бөлімімен бірлесіп Түркістан облыстық сотының қылмыстық істер бойынша апелляциялық сот алқасының судьясы Әшірбек Шәріпұлы Рахымбаевтың сыбайлас жемқорлық әрекетінің жолын кесті. Күдікті сотталушының жазасын жеңілдетуде заңсыз көмек көрсеткені үшін елеулі мөлшерде пара алған. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 366 бабы 2 бөлімі бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Раушан Тәуірханқызы, судья, сот билігін атқарушы лауазымды адам, үкім кесет, шешім шығарады. Оның артында адамның тағдыры тұр.
сот билігінің, яғни сот жүйесінің беделін түсіретін осындай келеңсіздіктен соң кімге сенуге болады? Негізі сыбайлас жемқорлыққа қарсы құқық бұзушылықтың алдын алу бойынша түсіндірме жұмыстарын ең әуелі осы судьялардан бастағанымыз дұрыс-ау шамасы. Бағдат Нүптеке қызы, әттең ай, қоғам іріп-шіріп барады, халықта күресетін қайран жоқ. Аузы дуалы абыздары ашық айқасатын азаматтарының бәрі де жең ұшынан жалғасқан жемқор болып кеткен соң не айтарсың? Араны ашылса, түйені түгімен, биені жүгімен жұта салатындарды сапқа тұрғызып, жіпке тізіп айтар болсақ, жарты Қазақстан жемқор болып шығуда ғажап емес. Күн сайын бір басшының бұлығы ашылып жатқанда, судья пара алып қылмысты жасырып жатқанда, айфон үшін абырой шашылып жатқанда, ешкімнің ала жібін аттама дейтін бабаның сөзін параның құдіреті сананың саңлауынан шығарып жібереді. Мысалы, тұсаукесерді былай қылу керек. Қалаға, бір ауданға, облысқа, бір әкім болып келіп отырған азаматтарға пайдалану керек. Мысалы, әкеліп таныстырады ғой жұмда, қаланың әкімі сендердің, облыстың әкімі деген кезде кәдімдей келіп, өзі кәдімді үлкендер аяғына ала жібін байлап, ешкімнің ала жібін аттама бұл облыста. Алдына ақ жолын жайып, елі там, кім қай партиядан, нұр жол жайып, енді кім біледі енді. Сосын тұсауын кесіп, батасын беріп, соның үстімен жүргізіп, ана басында домбыра ақшаның орнына сол ауданның бюджетін қойып қой. Жолға бөлінген бюджет, су құбырына бөлінген бюджет, мектептің ремонтына бөлінген бюджет. И бәрі қарап отырады, не таңдайды екен деп жаңа. Ол өз бит қарап тұрады да жаңағы енді любой жол таңдайды ғой негізі жаңа. Біреуін таңдайды, и халық шулайды. О, жол жөнделетін болды, қошеметтеріңіз, әкіміміз жол дұрыстайтын болды. Бітті, ешкім қорықпайды, ешкімнің ала жібін аттамаймын деп уәде берді. Алды, салатын біледі. Міне, қандай керемет деймін. Осындайға пайдалансақ, вообще күшті болып кетеді. Ернар Нұртайұлы, парақорлар жайлы қаншама мақала жазылып, хабарлар түсіріліп жатса да, қаншамасы тұтқындалып, темір торға тоғытылса да, неге парақорлық азаймайды? Мәселенің бәрі парақор деген бір сөзде екен ғой. Парақорлар парақор сөзіндегі қор сөзін фонд, ресурс, богатство деп түсініп жүріпті ғой. Жалпақ тілмен айтқанда мағынасы ақша фонды болған соң әркімнен ақша жинап әлек болыпты. Сондықтан парақор сөзінен гөрі парақұл сөзі әсерлі болатын секілді. Себебі көбіне өзгені менсінбейтін мансаптылар ғой пара жинайтын. Transparency International халықаралық ұйымы жариялаған жемқорлық индексі бойынша Қазақстан 180 мемлекеттің ішінде 124-ші орынға жайғасыпты. Тамырына балта шаппай, арам шөптің басын қиғаннан пайда жоғын біле тұра, жемқорлық індет, жою міндет дегеннен ара аса алмай отырмыз. 2019 жылды қорытындылаған сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаев мырза барлық саланың қанына сіңіп, бойына тараған бұл індетпен күресудің жаңа жолын ұсынды. Теперь сумма вознаграждения будет дифференцирована, как в большинстве стран ОСР. Человек, сообщивший о факте коррупции, может получить 10% от суммы взятки после обвинительного приговора. Максимальное вознаграждение 10 600 000 тенге. Ахан Жақып, әр нәрсенің екінші ұшы болады. Күдіктінің айыпталушыға айналуы үшін көп уақытпен жағдай керек. Парақор басшысы маған мынау жала жапты деп, өзіңізге қарсы айып тағып арыздануы мүмкін. Артынан бәрі керісінше айналып шығуы мүмкін. Жалғыз жарым шаралармен коррупцияны жеңу мүмкін емес. Бұл жүйеленіп, қордаланып қалған кесел. Оны жою үшін саяси шешімдер қажет. Ал ол үшін саяси өзгерістер қажет. Гүлмария Барманбекова, бесіктегі баласынан еңкейген кәрісіне дейін санасына жемқорлық деген әрекет қалыпты жағдай ретінде тереңдеп сіңген қоғамда адал әрекет болуы мүмкін емес. Естідіңіздер ме? Енді сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттіктен сыйақы алам десеңіз, құлағыңызды түріп жүріңіз, кім не алып, кім нені жеп қойды біліп жүріңіз деді. Суға кеткеннің тал қармағанындай тірлікке жеткеніміз, жемқорлықтың індеті жайылып, құрдымға кеткеніміз сияқты. Ай сайын алатын айлығын емес, қызметтік лауазымына қарай күн сайын түсіп тұратын шайлығын, офшордағы байлығын ойлайтын жемқорлар жайлаған ортаны тазалауға 10 миллион сияқы сеп болады дегенге сену қиын. Жаным арымның садағасы дей алатын тектілік оралса ғана ортамыз омыр жемірлерден тазарар. Желіде жүздескенше ойланып жазыңыздар, ой салып жазыңыздар, ағайын. We'll be right back.
We'll be right back.